Тең қоғам мүгедектігі бар адамдарды қолдау орталығы халықаралық мүгедектер күніне орай салтанатты шара өткізді. Жиында ерекше топтағы азаматтар және олармен бірге жұмыс істейтін үкіметтік емес ұйым өкілдері марапатталды. Шарада тағдыр тауқыметін тартса да, жігері жасымаған, сынаққа тап болса да, сағысынбаған қайсар жандар бас қосты. Олар мүмкіндігім шектеулі деп мойымады, керісінше қоғамдық жұмыстарға араласып, түрлі шаралардың бел ортасынан табылды. Жиында жыл бойы белсенділігімен көзге түскен азаматтар мен үкіметтік емес ұйым өкілдеріне құрмет көрсетілді. Қала әкімінің орынбасары Дархан Тұрсынбаев ерекше топтағы адамдарға мемлекет тарапынан көрсетіліп жатқан қолдау мен оңалту жұмыстары туралы айтты. Шара барысында қолөнер бұйымдарының көрмесі бастырылды. Зағип жандар, жана ыммен сөйлейтін, одан бөлек түрлі диализ, түрлі бақта үкіметтік емес ұйымдар бар. Бұл үкіметтік емес ұйымдар сол әр түрлі топтағы өкілдерді жинап, өз проблемаларын өздері көтеріп, өзара көптеген іс-шаралар ұйымдастырып, оның жаңа ішінде кеше спорттық іс-шаралар бар, мәдени көпшілік іс-шаралар бар. Міне бүгінгі осы іс-шара осының соның барын қорытындысы. Жыл көлемінде жетістікке жеткен, жаңа айтып өткендей, үкіметтік емес ұйымдардың өкілдері қатысып, және қаладағы мүгедектігі бар жандар бар, қолөнермен айналысып жүрген. Сол кісілер қазіргі таңда осы қонақтарға, қала тұрғындарына осы жерде көрме жәрмеңкесін ұйымдастыруда. Облыста да көптеген жобалар бар, қала көлемінде көптеген жобалар бар. Осы жобалардың нәтижесінде сол мүгедектігі бар жандарға арналғаннан кейін оларды қоғамдық ортаға тарту, жаңа белсенділікті арттыру, түрлі жаңағы іс-шара жасау арқылы белсенділікке, ауызбіршілікке насихаттайды.